Елімізде ең төменгі жалақы мен зейнетақы мөлшері бекітілді. Келер жылдан бастап айлықтың ең азы 85 мың теңге болады. Зейнеткерлер кем дегенде 57853 теңге алады, ал төменгі күнкөріс деңгейі 43407 теңге болып бекітілді. Мемлекет басшысы 2024-2026 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заңға қол қойды. Республикалық бюджеттің басым бөлігі мемлекеттік және әлеуметтік міндеттемелерді толық іске асыруға бағытталған. Бюджетіміз мәселен 2023 жылы 22 триллион теңге болса, сол 24-ші жылда да осы деңгейде қалайын деп тұр. Бірақ жаңағы басқа да бір үлкен жобаларды сәл кейінге қалдырып, әлеуметтік жағына көбірек көңіл бөліп, ең бірінші мынау бюджеттен қаржыландыратын әлеуметтік жобалар, жаңағы әлеуметтік қамсыздандыру, зейнетақы, көпбалаларға жәрдем, мұқтаж осал жандарға жәрдем, оларды біз 10% көтеруді осы бюджетте қостық.